5-ші номерде топ бастап келе жатқан Темірлан. Ұлттық спорттан түрлі ойындарды тамашалау үшін келген бұйылғы көрермендер қатары жылдағыдан көп. Таңғы 9-дан орталық атшабарға тек қараша халық емес, билік өкілдері де жиналды. Бірінші облысымыздың әкімі бастаған атқамінерлер бұрын соңды болмаған сайысты тамашалады. Олар шөген ойынымен тазы жарысты. Бүгінгі жарыстағы бірнеше жаңа оқиғалар болды. Оның біріншісі тұңғыш рет өткізіліп жатқан тазы жарысы. Ал енді тазы қазақтың жеті қазынасының бірі деп аталады. Қасқырды алады осы тазылар. Нәзік жүгіріп келе жатқан. Иесін сыйлайды. Қасиетті. Алғашқы аталған қос бірдей жарыстан бөлек тұрғындар көкпар, жамбату, теңгелу, қыз қуу мен қошқар көтеруді жанкүйерлікпен қарады. Дүбірлі додада көрерменнің ыстық ықыласына бөленген бәсекелердің бірі қыз қуу. Ал қошқар көтеруде жеңіске жеткен азамат Наурыз мерекесінде үшінші түлігіне ие болды. Төрт аяқты жануарды 90 рет көтерген ол атшабардағы аламанға алғаш рет қатысып отыр екен. Барлығыңызды 22-ші Наурыз қазақтың салт-дәстүрлі жаңа жылымен құттықтаймын. Барлығыңыз денсаулықтарыңыз мықты болсын. Бай қуатты өмір сүріңіздер. Бүгінгі биылдыққа үшінші қошқар. Аламан бәйгемен топ бәйгеде бил көпшіліктің есінде ерекше сақталмақ. Себебі оза шапқандар облыс әкімінің тіккен екі жеңіл автокөлігіне ие болды. Темір тұлпардың екеуінде бір азамат алды. Қос бәйгеге бірнеше тұлпарын ерттеген ол жеңісіне ерекше қуанышты. Биылғы жылы расында ерекшелігі біздің Қазақстанның Қостанай жерінен Оралдан бәйгеге келді. Мына Алматы, Қордай, Жамбыл облысы мен Қызылорда облыстарынан осы бәйгеге басқа да спорт түрлеріне қатысушылар келді. Айта кетейік, Наурыз мерекесіне орай ұйымдастырылған биылғы додаға 15 миллион теңге бөлінді. Өткен жылы оның саны 5 миллион теңге болатын. Әзірге Күбасова, Дастан Абдиев, ТВ телеарнасы.